Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Түркістан облысынан келіп түскен жаңалықтар тізгінінде Мақсат Тоқсанбай, сурдо дұрмаш әріптесім Ләззат Төленқызы. Спорт кешені салынып, жастарды салауатты өмір салтын ұстануға бағытталған шаралар қолға алынады. Екі жылдан бері сағаттап су ішіп отырған тұрғындардың шағымына шарасыздық танытпаймыз. Шардара ауданына қарасты Ұзыната ауылдық округінің әкімі осылай дейді. 8 жылдан бері елді мекеннің тізгінін ұстап келе жатқан басшы 5000-ға жуық тұрғыны бар елді мекенді көркейтуде және президент тапсырмаларын жүзеге асыру өз деңгейінде жүргізіліп келе жатқанын жеткізді. Дегенмен мәселе жоқ емес. Әкімнің берген сұхбатымен уәдесі алдағы бейнесюжетте. Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Құрметті көрермендер, бүгін бізде сұхбатта Шардара ауданына қарасты Ұзынат ауылдық округінің әкімі Мұсайып Мұхан Кемелханұлы. Мұсайып Мұхан Кемелханұлы, жалпы округті басқарып жатқаныңызға бірнеше жылдың жүзі болды. Жалпы 5000-ға жуық тұрғыны бар елді мекендегі жасалып жатқан жұмыстардың барысына тоқталсаңыз. 2015 жылдан бастап осы ауыл әкімі болып тағайындалған. Оған дейін 1994 жылдан бері осы әкімшілікте әртүрлі салада қызмет атқарып келдім. 15 жылдан бері бүгінгі таңға дейін ауыл әкімі болып қызмет атқарып жатырмын. Жалпы ауылда 5000-ға тарта халық тұрады. Ол 7 ұлт өкілінен тұрады. Жалпы отбасы саны 650-дей отбасы құрайды. Біздің ауылда бір мектеп, үш балабақша, бір жаңағы амбулатория бар. Сосын жаңағы басқа жаңағы ненің связының бөлімшелері бар, поштаның бөлімшесі бар. Жаңағы учаскелік полицияның пункті бар. Осындай мекемелер орналасқан. Және бізде мынау газ, трансгаз аймақ акционерлік қоғамының мекемесі орналасқан, Интергазға орналасқан, және бізде мынау Ұзыната мақта заводы бар. Жалпы осындай мекемелер орналасқан біздің ауылдық округте. Жалпы халықтың негізгі айналысатын жұмысы ауыл шаруашылық жұмыстары. Оның ішінде мынау егін салу, содан кейін мал шаруашылығы. Ал және де мынау кәсіпкерлеріміз, енді ол жаңағы кәсіпкерлер ауылда үлкен бір жаңағы салтанат сарайы бар Жәнеке деген. Мынау той істейтін, мерекелер өтетін үлкен 500 орындық. Одан басқа жаңағы кішігірім бір екі жаңағы 50 адамдық, 30 адамдық жаңа тамақтандыру орындары бар. 14-дей жаңағы магазин дүңгіршіктері бар, саудамен және де құрылыс магазин сауда орындары бар. Бізде екі заправка орналасқан, азесі автозаправка станцияларымыз бар. Округтің даму деңгейіне келейікші, жалпы жыл басынан бері қандай жұмыстар жасалды? 9 ай көлемінде ауыл, жалпы ауылдың жылдан жылға өсу қарқыны жақсы. Жылдан жылға ауылдың экономикасы да, әлеуметтік жағдайы да түзеліп келатыр деп есептейміз. Ауылда бірінші жаңа жыл басынан бері мынау көгалдандыру жұмыстары, тазалық жұмыстары, басқа да мынау егін салу жұмыстары, мынау бізде мынау мақта дақылы егіледі. Бүгінгі таңда мақта дақылының жиынтық жұмыстары жүріп жатыр. Сосын мынау бақша көкөніс егіледі. Бұлар бар жаңағы соның мал азықтарын дайындайды. Бұл жұмыстың бәрі қазір енді мақтадан басқасының бәрі жиылып бітті. Және де мынау күріш егілген салысы, күріш салысы. Олар да жиылып бітті. Қазіргі жүріп жатқан ең соңғы диқандардың жиып жатқаны мына мақта өнімі. Қазір бүгінгі таңға 2000 тоннадай мақта жиналды. Қазір ең қарқынды жүріп жатқан кез осы уақытта. Ол енді Құдай қаласа осы айдың аяғына дейін бұл толық жиналып біту керек. Өйткені ары қарап бізде енді жауын шашынға ілініп кеткеннен кейін жерде теру қиындау болады. Сосын жаңағы сорты түседі, ыскеткілер көбейіп кетеді. Қазіргі жүріп жатқан науқан жұмысы осы. Әлемдегі азаматтардың негізгі табыс көзі ауыл шаруашылығы саласы. Ауыл шаруашылығы саласы. Жалпы шаруалардың мәселесі әкімнің қаншалықты назарында?
şarvalardan meselesi bizim kündülükte nazarımızda bizim buna kadir memleketten birliyetin köptegen cengilikler var. Buna yegin sağlığa birliyetin cengilikten krediler var. Bizde buna ırs mikrokreditin uyumundan solan köp karjalamız jılda. So, yegin sağlığa onu jıldana köktemde alınat. Küzde osu birinci noyabrga deyin kuyup bitimiz gerek. Ол 6 айга берилет нерсе өте шаруаларга тиімді, өйткені оның жаңағы жылдық процент 5% болғанда бізге 2.5-дан 6 айлығында сол 2% деп түседі. Ол біздің шаруаларға өте тиімді. Біз осы қаражат аламыз, содан кейін бізде мына мақта зауыттардан берілетін қаражаттар бар. Бұларды аламыз. Бізде мысалы ырыс микрокредит ұйымынан 115 миллион қаржы алынды. Сосын мына Мырзаген жауапкершілік шектеулі серіктестігінен мына мақта заводтарынан. Бұлардан 16 миллион алынды. Мына IC Қазақстаннан 22 миллион, жігер жауапкершілік серіктестігінен 35 миллион, шардара мақта жауапкершілік шектеулі серіктестігінен 37 миллион ақша жалпы 225 миллион қаражат көктемгі шаруаларға егін салуға алынған ақшалар болды. Енді бұл ақшаларды осы неден кейін қайтарылып беріледі. Жиынтерінен кейін қайтарылып беріледі. Және де біз ауыл шаруашылығына беріліп атқан Амекс слитрасы бар. Бұл слитраны да біз жылда тыңайтқышты несімен бөлінген мөлшерден және одан жоғары алып тұрамыз. Биылғы жылға 350 тонна жеңілдетілген бағада жаңа таңайтқыш алынды. Одан басқа бізде мынау қазір енді бұрын не деп айтатын едік қой, жаңа жеңілдетілген жаңа жағармайды екен. Ол енді көктемгі күзге бөлінетін жаңағы мемлекет бағасы белгіленген бағада сатылатын мынау жағармай бар. Бұны да алып беріп жатырмыз, көктемде де алып берілген, қазір күздігі жүріп жатыр. Бүгінгі таңда шаруаларға таратып жатырмыз. Әркімнің гектарына қарап алынады, қолына талон беріледі. Сол арқылы жаңағы азестен барып құйып алып пайдаланып жатыр. Айта кетейінші, осы жанармай мәселесі ағымдағы жылы республика көлемінде көтерілді. Ал республика көлемінде көтерілген мәселені округ әкімі қалай шеше алды және қаншалық шеше алды? Бізде жанар жағармай дұрыс өте тапшылық болды биыл. Бірақ біз оған біздің шаруалар шелекатты орнына қойған жоқ. Себебі ол жаз күні өтті, бізде ол кезде анау жиын-терін жұмыстары әлі басталған жоқ еді. Сондықтан бізде бір апта көлеміндегі нәрсе үзіліс болды. Одан басқа біз үзіліс болған жоқ. Жеткілікті жанармай біз мынау жаңа мемлекет белгілеп берген бағада қазір 203 теңгеден халыққа таратып жатырмыз. Жаңа талонмен береміз. Сосын күнделікті біздің бақылауымызда, өйткені күнделікті жұмыс істейтін адамға ғана береміз. Бүгін егін жиятын адамға ғана қамтамасыз етіп жатырмыз. Ертеңгі жиын адам ертең алады, арғын жиятын адам арғын алады. Алдын ала алып қою деген де жоқ бізде. Сондықтан бізде қазір ешқандай таршылық көрген жоқ. Біздің шаруалар жеткілікті бәрі. Егін шаруашылығымен қатар мал шаруашылығына қосып кеттіңіз ғой. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы бар. Ықпалды адамдардың қоластына кеткен жайылым жерді тиісті сол жердің тұрғындарына қайтару қажет деген. Жалпы осының аясында қазіргі таңда жаңағы ықпалды адамдардың қоластына кеткен жайылым жерлер анықталды ма? Қазіргі таңда мал шаруашылығымен айналысатын азаматтарға жайылым жер жеткілікті ма? Осы уақытта тоқтала кетсеңіз. Бізде енді жайылым жерді жеткілікті деп айту қиындау. Өйткені біздің округ бойынша 1300 гектар жер бар. Біздің территориямыз өте кіші, басқа округтерге қарағанда кішілеу. Бізде көпшілігі егіндік жер. Бірақ осыған қарамай біз жаңағы жекелеп алған адамдардың жерлерін қайтару үстіндеміз. Ауылға жаңағы елдің басшысының берген тапсырмасы сәйкес 15 километр жердегі жерлерді қайтару жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол әлі толық біткен жоқ. Содан кейін біз жаңағы жер иелерімен меморандум түздік. Ол жерге жаңа ортақ пайдалануға. Және де біз аудан
Қашып, бізде мынау Көксу ауылдық округінде қарасты жерлер бар бізде. Мынау Қызыл Майстер каналының арғы бетінде. Сол жерден 1,5 мың гектар жер ағамыз жайылымға. Одан бөлек ертеңгіні жер талас болмасын деген мақсатта ауылдағы мынау округ көлеміндегі бос жатқан жерлер, ызбарастың жағасы, жолдың жағасы, басқа жерлердің бәрін 1000 гектар жерді ортақ жайылымға алдық. Ол аудан әкімінің қаулысымен, мәслихаттың келісімімен. Қазіргі таңға жерім жетеді. Ертең күні мынау қазір айтып отырмын, мақтадан басқа дақылдың бәрі жиналып бітеді. Осы жердің бәрін біз қысымен мал жайылымға пайдаланамыз. Себебі бізде басқа мал жайылым жоқ. Жем шөбін шаруалар өздері егіп, өздері жиып алады. Оның бәрін жиылып алынған. Қазіргі таңға мал шаруашылығында ешқандай қиындық болмайды деп есептеймін. Президенттің жолдауында әлгі тағы бір тапсырмасы бар. Жалпы әкімдердің жұмысының барысы тұрғындарға жұмыс орнының ашылуымен өлшенеді деген, бағаланады деген. Яғни жыл басынан бері қанша жұмыс орны ашылды, қанша кәсіпкерлік нысан бар. Әлгінде енді кәсіпкерлік нысандарды айта кеттіңіз ғой, соның ішінде жыл басынан бері ашылған неше? Және неше азаматты жыл басынан бері жұмыспен қамти алдыңыз? Бізде қазір қоғамдық жұмыспен 27 адам қамтылған. Жалпы 9 айда біз 65 адамды тұрақты жұмыспен қамтылған. Әлеуметтік жұмыспен 5 адам, жастар практикасымен 16 адам, жаңағы ақыл қоғамдық жұмыспен 27 адам. Мемлекеттік жаңағы грант алған, қайтарымсыз грант алғандар бар 2 адам. Сосын әлеумет аз қамтамасыз етілген отбасылар бар. Бізде 39 отбасыға демеушілер есебінен азық-түлік себептерін таратып тұрамыз. Демеушілер есебінен? Демеушілер есебінен. Жалпы біз жылдың аяғына дейін 101 адамды жұмыспен қамтуымыз керек. Оған да жұмыстар жүріп атыр. Бізде енді ашылып отқан жаңадан ашылып отқан жұмыс орындар мынау жеке секторларда ғой. Жеке секторларда, сосын мына шаруа қожалықтарда, сосын жаңағы ИП ашып, не ашып отқандар, оның бәрі енді жеке секторға кетеді ғой. Негізінде екі қолға бір күрек таппай жүрген азаматтардың тізімінде неше тұрғын бар қазіргі таңда? Бізде мен жұмыссызмын деп тіркелген азамат бүгінгі таңға жоқ. Бізде енді барлығы өз шаруасымен айналысып жатыр. Қазір онысында біз қазір тағы мынау ақыл қоғам жұмысқа қабылданады деген хабарландыру беріп жатырмыз. Соның өзінде қазір келіп жатқан адам аз. Өйткені бәрі өз тірлігін істеп жатыр. Әлеуметтік аз қамтылған сонымен қатар ерекше күтімді қажет ететін, яғни мүмкіндігі шектеулі азаматтардың мәселелері мардымсыз қалып кетіп жатқан жоқ па? Ондай азаматтардың бәрін тізімі бар. Қанша азамат бар шығар? Жалпы бізде енді 140 мүгедек бар. Мүмкіндігі шектеулі азамат. Оның ішінде жүре алатыны бар, жүре алмайтыны бар. Жалпы 140 адам. Оның біз шама шарымыз келгенше аралап тұрамыз. Әлеуметтік маманымыз аралап тұрады. Жөнінде қолымыздан келген жаңа демеушілерді ұйымдастырып, жаңағы бар ол кісілердің жай күйін біліп тұрамыз. Сосын мынау әр адамға бекітілген медицина қызметкерлері бар, кіші қызметкерлер. Солардың хабар алып тұруын қадағалап тұрамыз. Дәрі дәрмегін беру, барып аптасына барып жаңағы тексеріп, врачтардың қал жағдайын біліп тұру, оның бәрі басты назарда, оның бәрін контроль жасап тұрамыз. Жыл басынан бері тұрғындар тарапынан неше шағым түсті және оның нешеуі шешімін тапты? Және өзекті қандай мәселелер тұрғындарды толғандыратын? Бізде жыл басынан бері 40 азаматтан өтініш түскен. 40-ында өтініш қанағаттандырылған. Менің қабылдау, жеке қабылдауымда 10 азамат болған. Бұлардың да заңға сәйкес бәріне жауап берілген. Бәрекелді. Инфрақұрылым саласына келейікші. Инфрақұрылым саласына келген кезде бізде мынау негізгі ауылда бізде барлық жағдайлар қамтылған.
Бизде на көчөлөрүбүздүн баары 99% стенд десек болот. Өткөнү менде азыр биздин ауылда 14 көчө болсо, сонун 10-үн асфальттап беттик бүгүнкү таңга. Келер жылга бир көчөбүз калып тур, асфальттанатын бир көчөбүз калды, сосын тас төсөйтүн бир көчөбүз калып тур. Муну жаңадан түшүп аткан нелер. Сосын бизде мына элдин өсүүнө байланышты бизде мына жаңа Шардара трассасынын аргы бетинен жаңадан жаңа массив бөлгөнбүз. Уйрө жерде 150 жа турун эсеге 150 участка бар. Алдагы убакыттын эчинде. Аны бөлдүрүп оган былтыргы жылы электр желисин тартып койдук. Энди соган инфрақұрылым жаңагы суун тартуубуз керек, газын тартуубуз керек, көчөсүн салуубуз керек, адамдарды жайгаштыруубуз керек. Және ол жақта мектеп орын қарастырылған. Бүгінгі таңда енді жүріп отқан мына жайлы мектеп бағдарламасына сәйкес жер бөліп отырмыз. 4 гектар жер. Оның бәрі енді Құдай қаласа нәсіп етсе, соның бір сол жақтан түседі. Ал ауылдың ішінде жаңа көшемізді айттық. Газ 100%-ға газбен қамтылған бүгінгі тұрғындар. Ауыз суымыз ол да беріліп тұр бізде, бірақ ауыз суымыз қазір енді толық беріле алмай жатыр. Өйткені бізде екі жаңағы су жүйесі мұнарадан таратылады. Біреуі қазір істемей тұр, бір жақты ғана беріп жатырмыз. Сондықтан бұның қазір проект істелген, келер жылға жоспарланып, ауылдармен келісіп отырмыз. Бүкіл мынау ауыз су жүйесін трассасын жаңағы күрделі жөндеуден өткізуге. Күрделі жөндеуден өткізу, жаңадан дренаж қазып, су мұнарасын жөндеу жұмыстары. Қанша қаражат керек дейді? Бізде 47 миллионға смета құжаттарын жасап қойғанбыз. Мүмкін одан көп кететін шығар. Қанша уақыттан бері ауыз су мәселесі түйткілді мәселеге айналды? Ауыз су мәселесінде бізде осы 2 жыл көлемінде осындай болыватыр. Біз 100% қамтып жатырмыз. Сағаттап бересіздер ма сонда сіз? 24 сағат бере алмаймыз. Өйткені ол су жетпейді, біз 12 сағат су беріп отқанбыз. Содан кейін бізде мынау қазір біз мынау ауыз сумен қамтылып отқан бізде мынау омега су тазалағыш қондырғысы бар. Бұл күндігіне 2 тонна су шығарады, осы судан тұтынады. Ал бізде жаңағы мынау су трассасынан келген суды көбіне бізде жаңағы көгалдандыруға, жаңағы басқа да нелерге тегіншіл су есебінде пайдаланады. Ауыз суды бізде неден алып отыр? Содан кейін біздің ауылдың тұрғындары бүгінгі таңда 300-ден астам үй өздеріне жаңағы су тазалас қондырғысын қойып алған. Өйткені бізде 12 метрден су шығады, тұзды су шығады. Соған біз жаңағы су тазалас қондырғысын қойсақ, біздің суымыз тазаланып, ішуге жарамды су шығады. Сонымен қамтылып отқан жағдай бар. Ішкі жүйеге орналасқан суағарлардың барлығы сапасы сын көтермейді. Яғни бұларда жөндеу жұмыстары жүргізіледі ме? Әлде жоспарда бар ма? Бұл енді мына суағар латоктардың бұл қазір біздің мысалы ауылдың құралғанына 52 жыл болған. 52 жыл тұрған нәрселер бұның бәрі қазір тозығы жеткен. Бұны жоспарлап отырмыз. Мына енді жаңа айтылып отыр ғой, көшенің бәрі бітуге айналды. Асфальт толық асфальт біткеннен кейін енді осыған жоспарлап отырмыз. Жаңағы су ағарларды ауыстыру. Оның бәрін ауыстыруға ол енді үлкен көлемде жұмыс болады. Бір есептеп көрдік, біз 100 мың көлемінде ақша кетіп қалады екен, 100 миллион көлемінде. Бұл енді жылда 2-3 көшеден істесек те алдағы жоспарда бар, ол істеледі. Сонымен қатар жол бойындағы аузы ашық күйінде қалған әлігіндегі су құбырларының үстеріне орналасқан колодестер дейді ғой, былайша айтқан кезде. Олардың ауыздарын жауып тұрғындардың жүріп тұруына ыңғайлы жағдай жасау үшін мүмкіндік бар ма? Мәселе қанша уақытта қолға алынады? Мүмкіндік бар. Бізде қазір немесе ескерту белгілері қойылса. Негізі оның бәрін аузында бұрын болған, жаңағы жолға жақын салынғаннан үлкен көліктер сындырып кеткен ғой. Бұл енді біз қолымызға келгенше ескертулер қойып жатырмыз, қолымызға жауып жатырмыз. Бізде қазір оны ауыстыру басталды. Бізде мынау шеткі екі көшенің күні ауыстырып шықтық. Енді мынау алдағы жоспарларымыз, енді қалған көшелерде осындай өзі бір оншақты жерде бар. Әкім ретінде айта кетіңізші, қанша уақытта реттеледі? Бұл енді келер жылғы мынау
жаңағы су жүйесін күрделі жөндеу жұмыстар жүргізіп отырмыз ғой. Осы кезде бұның бәрі жаңаланды деп есептейміз. Ал оған дейін сол күйінде қалған? Оған дейін ол күйінде қалғанда оған дейін жауып отырмыз. Біз жаңағы ағаш қақпақтар істеп жауып отырмыз. Жаңағы бетондар қойып жауып отырмыз. Негізі жауып қалған бір жерде бір екі жерде ме қазір бар. Онда жауып тастаймыз бір апта көлемінде. Бір апта көлемінде мәселе шешіледі. Иә. Сенім білдірейін. Көркейтіп көгалдандыруға керекші жалпы елді мекеннің көркін келтіретін әлігіндегідей көгалды талдар көп екені көрініп тұр. Жалпы әрмен қарай көгалдандыру жұмыстары қаншалықты атқарылды? Көгалдандыру жұмыстары біз енді қазір көшелерді толықтай біттік көгалдандырып. Көшеде өздеріңізді көріңіздер, көгер болдыңыздар, көшеде ағаштарын өсіп тұрған. Енді жаңа кем-кетігі бар. Біз мына шардарасы арыс трассын бойын екі бетін көгалдандырдық. Оның бәрі қазір бүгінгі таңға біткен жұмыстар болып отыр. Енді біздің көгалдандыруға жоспарлап отырғанымыз келер жылға мынау орталық саябақ. Бұл жерге де көгалдандыру жұмыстары жүріп жатыр. Бірақ енді бұл жердің жері нашар болып сорланып кеткен екен. Биылғы жылға біз басында бұл жерге мини жаңағы кішкентай мини дренаж дейді ғой. Сол арқылы суғарып көрдік. Десек ол сор жерін соған шаямайды екен. Биыл демеушілерді ұйымдастырып бұл жерге ағын су келтірдік. Ағын су келтіріп сорын шайдық, ағаштарын ектік, ала бастады. Осы күзге 1800 түп ағаш жоспарлап отырмыз. Осы жаңағы мынау саябақтың ішіне егуге және де мынау көшеде жаңағы талы жоқ қалған тұтқан жерлерді түгелдеу жұмыстарын жүргіземіз. Осы күзге 1800 түп жоспарлап отырмыз. Мұхан Кемелханұлы жалпы тарихи нысандарды Тараздан төмен тастап жатқан жоқ па? Әлемдегідей ұзын ата кесенесі осыдан бірнеше жыл бұрын, бірнеше уақыт бұрын әлеуметтік желіде бірнеше рет көтерілді. Бұл мәселе бүгінде қаншалықты шешілді және шешімін тауып келеді? Ұзын ата негізінде қандай жұмыстар жасап жатсыз? Ұсыныстар, жоспарлар? Ұзын ата кесенесін бірінші кезекте оны мынау коммуналдық меншікке алынды. Ең несі алдын бізде ешқандай ол жаңағы егесіз болып тұрған. Оны коммуналдық меншікке ауданның коммуналдық меншігіне алдырдық. Қазір мәдениет бөлімінің меншігінде тарихи ескерткіштерінде. Ал енді ол жерге барып көрсеңіздер, бүгінгі таңда ол жерде көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Тазалығы, басқасы, гүлегүлі оның баратын жолы, оған баратын жолында қойылған жарықтарымыз бар, басқа бар. Және де сол жерде демеушілер есебінен үлкен жұмыс атқарғалы тұр. Биылғы жылға жері бөлінді. Трассының бойынан абаттандыру жұмыстарын жүргізуге. Құрылыс жұмыстары енді басталады. Жер мәселесін шешілмей келеатқан жағдайлар бар еді. Сол қазір жер мәселесі шешілді. Енді соны абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Жолдың бойында жаңа ескерткіш орнатылады. Адамдар түсіп демалатын жері бар. Сол заманауи жаңағы әжетханасы бар, басқасы бар. Қазір де әжетхана бар, бірақ заманауи ол бәрі салынады, сөйлетеді. Кейін адам мына жерде мынандай жайы бар екенін көреді. Сосын содан ар жағында бір 500 метрден астам кесене мен трассаның арасында жол бар. Осы жолды жаңа күрделі жөндеуден өткізсек, сол жолды соның қасында аяқ жол салу, оның аяқ жолдың жаңағы адамдар демалатын орындықтар орнату, жаңағы тал егу, көгалдандыру, гүл егу сияқты жұмыстар жоспарда бар. Құдай қаласа ол жұмыстар да басталса, ұзын ата кесенесі үлкен жаңағы тарихи орын ескерткіш айналады. Қазір бұл анау ЮНЕСКО-ға да ұсынған тізімінде еніп жатқан жағдайы бар. Енді мемлекет тарапынан да көптеген жұмыстар атқарылып тұр. Реставрация істейміз дегенде жоспарлар бар ол жерде. Ол енді келешек жұмыс. Бірақ қазіргі таңға жақсы. Қазір келушілер көп, келеді, көреді, тамашалайды. Ол жерде биыл жазда жаңа кішкентай музей ашылды.
Оңда жаңағы тарихи ескерткіштер қойылып, ішінде мынау неге келген, турист келген, бұлай жаңа зиянат келген адамдардың кіріп шығатын жерлері бар. Келген адамдардың демалатын, намаз оқитын орындары бар. Жаңағы тамақ істеп беретін пасудасы, тамағы бәрі бар. Ол жерде қарастырылған бар нәрсе. Ол жерде мына ұзынатта қор жұмыс істеп жатыр. Ол жерде сөзден негізі өзіне түскен қаржы өрді жұмсалады. Содан кейін жаңа демеушілер есебінен көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Болашақтың тірегі бүгінгі жастар. Жалпы бүгінгі жастың дені сау болып қалыптасу үшін әрине салауатты өмір салтын ұстану қажет ақ. Осының негізінде әкім қандай жұмыстар атқарып жатыр? Жалпы спорт нысандары бар ма? Немесе спорт нысандарын салу үшін жоспарлар бар ма түзілген? Біз енді спорт нысандары болғанда бізде бүгінгі таңға мынау жаңа мектеп деген бар спорт залы сосын неде сыртында кішкентай мини футбольный алаңша бар ал жаңа спорт комплексін салуға жаздық ашық спорт несін салуға біз жер биылғы жылға жерін бөліп сметасын жасап отырмыз 35 миллионға өздеріңізді жаңа көрсеттім бұрынғы стадион болған жер бар сол жерден біз жерін бәрін дайындап сметасын бәрін дайындап отырмыз келер жылға жоспарланып отыр яғни бюджеттен қаражат қаралса ол жерге жаңадан спорт алаңшасы салынады қазір бізде енді ауылдарды кезекпен салынып келе жатыр биыл бізге түсетін бұрын енді бюджеттің жетпеуіне байланысты біз бір жылға сырылдық сондықтан бізге 23-тің бюджетіне осыны ендіріп отырмыз құдай қаласа қаржы бөлініп бұл жұмыс жүреді деп жатырмыз бізде енді бір спорт нелеріміз жоқ деп бір спорттан кейін қалған жеріміз жоқ бізде мынау жаңағы көптеген спорттық кружоктарды ұйымдастырғанбыз ол жерде мынау жақсы бір беделді жаңағы азаматтар қызмет жасап жатады енді мына жерде мен айтып өтсем биылғы жылғы спорттан жетістіктеріміз бізде мынау Шамшиин Қайсар деген азамат бар осы азаматымыз бізде мынау Түркістан барысында екінші орын алды Қазақстан барысында жолдама алды Ташкент қаласында өткен әлем чемпионатында әлем чемпионы атанды дзюдо күресінен Қазақстан республикасының чемпионы самбо күресінен Азия чемпионы атанды және бұл азаматымыз бізде мына оңтүстік Қазақстан газетінің жылда жүлде өткізеді ғой соның екі жылдық жүлдегері екі жыл жаңағы бас жүлдесін жаңа автокөлікті осы жігіт ұтып алып жүр және де мынау алпамыс сапархан деген жігітіміз қазақстан республикасы чемпионатының жүлдегері қазақстан күресін қазақ күресін облыс чемпионы қазақстан республикасы жастар барыс турнирінің чемпионы бердал демеу деген жігітіміз гремплин күресінің чемпионы сайлаубек рамазан деген қазақ күресін қазақ республикасы чемпионатының жүлдегері белбеу күресінің облыс чемпионы нұрмахмет болысбек волейболдан Қазақстан республикасы чемпионының жүлдегері облыс чемпионы және бізде мынау Танжар Ерхат деген жігітіміз ұстаздар барысының чемпионы облыс чемпионы Қадырбай Әділет деген жасөспірімдер арасында дзюдо күресінің облыс чемпионы Тәңірберген Мейіржан жасөспірімдер арасында қазақ күресінің облыс чемпионы атанып отқан бізде мына күрес саласында мынау волейбол басқа салаларда да жақсы азаматтарымыз шығып жатыр бұны ары қарап жақсылап дамытсақ мынау елдің атын шығаратын қазақстанның атын шығаратын жақсы азаматтар өсіп шығады деген үлкен сенімдеміз өзіңіздің жалпы мемлекеттік салада қызмет жасап келе жатқаныңызға 30 жылға жуық уақыт болды әкім болғаныңызға 8 жылдың көлемі 8 жылдың ішінде қандай жұмыстар атқарылды? Қиындау сұрақ негізі. Бірақ сонда айтайын енді мен осы салада жүргеннен кейін осы жерде ауылдың бар жағдайын көріп жүрдік. Біздің негізінде былай айтсақ та болатын шығар, бізді осы ауылды, осы совхозға өткен кезін, совхозы 70 жыл құралған, осыны құраған бізде Нартай Сапаров деген ағамыз болған. Ол кісі 25 жыл басқарып осы ауылды
көгалдандыруу, мынау көрктөдүрүү жумуштары биздин ауылда өтө кат жүргөн. Союздун кезинде де өтө бир көгалды жакшы алганбыз. Жана паркымызда болгон, башкабызда болгон бар нерсе болгон бизде. Сол кеше токурау кездеринде ошо нерсенин баарын жоюп алдык. Менин басты максатым, мен 15 жылды акым болуп тайгандалган кезде басты максатым биринчи көгалдандыруу жумуштарын колго алуу болду. Энди мен жумушка кирген күнү баштап мен ауылдагы өсүп турган талды санаган кезимде 246 түп агач калган экен элесимде. Содан баштадык, элди уюмдаштырдык. Мынау ар көшөгө жан коюл сайлаган бийлерибиз бар, аксакалдарыбыз бар. Сол кишилердин аркасында сосын мынау мектеп жаштары менен көбүрөөк кездешүү өткөзүп, соларды үгүт-насихат жумуштарын жүргүзүүнүн аркасында бүгүнкү таңда ауылыбыз көк жасыл элге айналды. Оган Кудайга шүгүр дейбиз. Содан кийин тагы колго алганым мынау жоюлуп кеткен жаңа орталык паркыбызды коршоого алып, осун көгалдандыруу жумуштарын жаңа өздөрүңүз да көрүп атасыздар, баштап атырбыз. Энди осун да өз дарежесине жеткизсек, бул да бир жакшы жумуш болот деп эсептейм. Одан кийин бизде мынау көшөлөрдү энди 50 жылда көшөнүн баары тозуп кеткен эди. Бизде эки көшө гана жаңагы агында жөндөдөн өткөн асфальтталган көшө, калган көшөнүн баарын алдымызга максат койдук, ошо жумуштарды аткардык. Бүгүнкү таңга жаңы айтып отурмун, энди бир көшө гана калды, калганын баарын асфальт, тегиз көшөдү өздөрүңүз да көрүп куя болдуңуздар. Содан кийин мынау бизде жарыктануу жумуштарын биз мемлекет тарапынан эки көшөгө жарыктануу жумуштарын жүргүздүк. Мынау Мухтар Эвезов көчөсүндө, Нартай Сапаров көчөсүндө, сосын мынау осы жерде биздин алюминийдин сандарын бир шогурлаган көчө, Ынтымак көчөсү. Ушул жерге жарыктандыруу койгонбуз. Содан кийин мынау калктарга жана ауыл тургундары менен жумуш жасап, буларга үгүт-насихат жумуштарын жүргүзүп көрүп эдик, калк бирден колдоп кетти да. Азыр биздин ауылда бүкүл көчөбүздүн баары жарыктанган. Калктар өз каржысына жанагы эки үй биригип бир жанагы неге столго жарык койду. Жана өздөрүңүздү көрүңүздөр. Онун азыр каражатын өздөрү төлөп отур. Электр энергиясын. Ошо бүгүнкү таңда жарыктандыруу 100% жанып тур светтерибиз. Кешкурум кетсеңиздер көрөсүздөр биздин ауылдын кандай жарык ауыл экенин. Түшүнүктүү. Мухан Кемелханұлы, сиз үчүн аким деген ким? Аким калк кызметчиси. Депутаттын колдоо менен осу креслого жайгашкан акимди бүгүндө калк колдой ма? Калк колдойт деп сенем. Тургундар колдойт деп сенесиз. Иде. Сенимден чыгып жатсызбы? Сенимден чыгып жатырмын. Негизиндегинде мынау 8 жыл жумуш аткардым. Муну аткарган себебим жана башында айтып кеттим, алдым максат койдум. Болгон кезде 4 жылында үлгөрө алмай калдым койгон максаттарымды. Содан экинчи неге өттүм. Казыр энди эки тур иштедим го. Келер жылга менин мерзим бүтөт. Энди бизден кийин да өсүп кеткен жаштар бар. Менин оюм энди бизде энди кайра жаш эмес, бизде энди 55-тен асып баратырбыз. Кийинки жаштарга берсек, аларды жаңа ой, жаңа идея менен ары карап ауыл дамытса деген ойдамын. Өзүңүздүн миссияңыз аякталганга дейин эмне жоспар? Кандай жоспарыңыз бар? Аякталганга дейинки жоспар сол жаңагы эң кажетти жумуштарды бюджетке усунуу жумуштары. Казыр солардын кушаттары дайындалып атыр, соларды усунурабыз. Келер жылга мына калган көчөлөр жана бир тас төсө көчөсүн усунуп атырмын, бир жаңы асфальттоо көчөсүн усунуп атырмын. Жана да жаңы спорт алаңчасын усунуп атырбыз. Одан кийин жаңа массивке инфрақұрылым жүргүзүүнү усунуп атырбыз. Одан жаңа ауыз суудун жаңа күрделүү жөндөөдөн өткүзсөк, осы маселени чечип үлгөрсөк деген жумуштарыбыз бар. Жана да мына быйылкы жылы басталды. Жаңа өздөрүңүз да көп көрдүңүздөр. Бизде ошол кезде акимчилик кыймараты болмаган. Бизде энди бурун совхозда болгон. Совхоздун конторун кийин биз неге айландырганбыз? Бала бакчага айландырганбыз. Сүйүп биз мына мен деп өткөн жайыбыз бар. Казыр
осы құрылыс жұмысы биыл басталды. Келер жылға бітет. Әкімшілік ғимаратын аяқтап бітіру. Тағы да басқа енді көптеген жұмыстар бар ғой. Мен енді менің сұрауым бітеді деген деп тоқтап қалған ештеңем жоқ. Шамамыздың келгенше, қолымыздың жеткенше жұмыстарды ұйымдастырып, қаржы бөлетін жерге қаржы бөлгізіп, қаржы бөлінбейтін жерлерге жаңа демеушілердің есебінен атқарып, осы ауылды жалпы көріктендіру. Менің бар мақсатым сол. Өйткені мен осы елдің тумасымын, осы жерде туып-өскенбіз, қанша ұрпағымыз өсіп келе жатыр. Енді басқа бір жерлермен салыстырған кезде енді көп ілгері, бірақ өтіп ілгерігін тоқтап қалмауымыз керек. Бізде қазір мақтанышпен айта алатын да жағдайымыз бар. Өйткені біз қаланың тұрғындарымен бірдей өмір сүріп жатқан жағдайымыз бар. Өйткені бізде қазір жаңа айтып отырмын, суымыз да бар үйімізде, газымыз да бар, басқамыз да бар. Қала өмірі ешқандай айырмашылығымыз жоқ. Сондықтан бізде қазір мен жастар тұрақтап жатыр, жаңа кәсіпкерлік бастап жатыр, басқа жұмыстар бар. Тағы да бір жоспарлап отырған жүрмін, бізде енді мынау жаңа шардарасы трассасының бойында кәсіпкерлікке жер бөлу жұмыстарын осыны айналысып жатырмын. Екі жылдан бері шешім таппай келатыр еді. Қазір енді соны аукционға шығару жұмыстары қалды. Қазір сонымен жұмыс жасап жатырмыз. Ол жерді аукционға шығарып берсек, бір гектардай жер кемі бір 10 кәсіпкерге жер бөлінеді. Олардың жаңағы бизнес жоспарын алып, бәрі енді бір нәрсені қайталамау керек қой. Соған бір 10 түрлі жаңа бір кәсіпкерлік нысаны қосылады деген ойдамыз. Осы нәрсені шешіп берсек, бұның өзі үлкен жұмыс деп есептеймін. Қанша адам жұмыспен қамтылады, қанша адам кәсібі дамиды. Және ауылдың көркіне де көп әсер ететін жағдай бар. Дегенде өзіңіз бәле берген істермен көтерілген мәселелер алдағы уақытта жасалады деген үміттеміз. Алдағы сыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Ордабасы ауданының әкімі Нұрбек Бадырахов Бөржар ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Жүздесу барысында ауыл жұртшылығы бірқатар мәселелерді жеткізіп, түйткілді түйіндерді тізбектеді. Сондай-ақ басқосуда аудан басшысы өңірде атқарылған жұмыстарды баяндап, алдағы жоспарларымен бөлісті. Аудан әкімі кездесуде алдымен инфрақұрылым жұмыстарының жүргізілу барысымен таныстырды. Көгілдір отын мен жол, су мәселелерін қозғап, кешенді жоспарларды баяндады. Сондай-ақ аудандағы бюджет аясында атқарылатын жобалармен бөлісті. Жол мәселесі, газ, электр мәселелеріне бойынша мәселелерді шешу үшін осы кешенді жоспарды қазіргі таңда жобасын жасап, алдағы келесі біздің бюджеттік нақтылауда осы қоғамдық кеңеспен және депутаттармен біз осы мәселені келісімге қойып, әрі қарай осы кешенді жоспар аясында жұмыс жасайтын боламыз. Жалпы бұны айтып отқаным, біздің аудан бюджеті 35 миллиард теңге. Өзіміздің соның ішіндегі өзіміздің аудан бойынша осы халықтың кәсіпкерлердің жалпы төлейтін салығымыз 2,7 миллиард теңге. Яғни жалпы облыстағы қазіргі бюджеттің 7% ғана өзіміздің кірістеріміз, қалған бюджетіміз 93% облысқа республикалық бюджеттерге байланысты болып отыр. Сондықтан да біз осы негізгі мәселелерді бірден шешуге шешкіміз келеді, бірақ осы бюджеттің қаржының шамасына байланысты осындай әр мерзімге қойып, негізгілерін бірінші кезекке қойып отырмыз. Жалпы енді осы ауылдық округ бойынша айтатын болсақ, биыл Жамбыл ауылы газбен қамту құрылысы аяқталды. 263 миллион теңгеге. Бірлік ауылының газ жеткізуші құрылысы қазіргі таңда жүргізіліп жатыр. 489 миллион теңгеге. Биыл 30 миллион теңгеге конкурсы өтіп, қазір алғашқысы басталады. Келер жылға 459 миллион теңге. Осы бірлік ауылының газ жеткізуші құрылысы жүргізіліп, келер жылы біз осыған барлық күшімізді салып бітіреміз, бітіруге тырысып отырмыз. Бірлік ауылының газбен қамтамасыз ету құрылысы 137 миллион теңге. 115 миллион теңгесі қаралды қаржысы. Жұмыстар жүргізіліп жатыр. Келер жылы бұны да біз жеткізушімен қосып бітіреміз деген жоспарымыз бар. Ықлас темір ауылына баратын жолға орташа жөндеу жұмыстары жүргізу 127 миллионға толыққан 4,5 шақырым жол жөнделді, аяқталды. Бірлік ауылына мектепке баратын жолға орташа жөндеу жұмыстары
14 milyon tenge karşı karalıp, ol jumıstar ayaktaldı. Uyalı Jaraulu Valikhanov köşesine ortaşa jöndö jumıstar 34 milyon tenge karşı karalıp, ol jumıstar bitti. Jäne Hlas Temir aulundan Tespe aulyna çıkatın köşege ortaşa jöndö 35 milyon tenge birde bir şakırım bul jumıstar ayaktaldı. Budan bölek Hlas Temir elde mekenine jañadan felçerlik akuşerlik punkt салу боюнча маселе көтөрүлген. Казыркы таңда бул колдоо табып отур. Мемлекеттик сатып алуу жумуштары бетте энди курулуш жумуштары башталууда. Ошо боюнча биздер ошо келген кезде келер жылдын Наурыз айына дейин ошо Кылас Темирде де фечерлик аңкүшөлүк пункттун курулушу аяктылатын болот. Әкімнің есебінен соң кездесу дәстүрлі түрде сұрақ-жауап форматындағы пікір алмасуға ұласты. Тұрғындар ауылдағы мәселелерді баяндап, өздерінің ұсыныстарын жеткізді. Өткенде келгенде біраз сұрақтар қойып едік сізге. Соның біреуі жаңағы орындалады деген бір неге келдіңіз. Мына амбулатория туралы, екінші этаж. Ал енді қалған buna eski ambulatoriya var et bizde. Sonu medeniyet yığılsak da oğan akşa bölünüp o bir yıl boldu sonuna hareket jasap atkanımızga sol orunda tur. Kıyımdılamay. Ekinci buna ağzımızga elektrik jüyeler kelip jatır. Köşemizge. Solar ana nelerin patkül şenesi yok, kosulmay tur. Üç köşede. Al tağı da bir iki köşen isteyimiz de bet, ol soğuy tur. Biz stadyonumuz yok. Başti. Aşeyin bir korşu aldık bayağı da son menem tur. Sonduktan. Buna oğulumuzda aynalayın şirağım. Ballarımız ösüp jatır. Yelimiz kengeyip jatır. Buna halkımız köbeyip atır. Sonduktan barlığına stadion gerek bo atır. Ambulatoriya gerek bo atır. Medeniyet üyi gerek bo atır. Odan keyin turgulukta turatan üy, jer bölünü bu jağınan nölmiz. Kazır ütkeni barlığı da kus fabrikanın atına berilip koyğan kaynar elde mekeninde bir metr jeri jok. Sıraktarımıza осыны орындап берсеңіз. Әсіресе мына жер туралы. Рахмет. Жер. Бір баламызды үй салып беруге жеріміз жоқ. Бір баламызға айналайын. Сондай қапаста отырмыз. Жақсы аға. Біздің 1000 гектар жеріміз бар еді. Птис фабриканы атына өтіп кеткен уақытында. Сонымен ешқандай мүмкіншілігіміз жоқ болып отыр. Son kaytarıp beriz, ötünemiz aynı alay. Ya, öte özellikli mesele kaynardın bastı probleması kadar kaynar ağılının. Uzak merzim talap et. Biz şimdi kıyısta yerin yerlerimden de ben bir sıfıra kadar süresip çıktım. Oyun tıngdap kalık olsun da mağam mesele koyup jatır. Ötkende bargan kezdegi бір-бір шет жағасын айтып өттім. Ойлансын деп, назар қалсын деп. Енді ары қарай екінші шағымызбен жаңа заңмен тиісті мемлекет мұқтаж үшін деп біз қазір бұл жердегі халықтың санына байланысты кезектіліктегі қанша жер учаскелер беру керек сол мәселелердің бәрін есептеп зерттеп алайық. Сөйтіп нақты сол мемлекет мұқтаж үшін болмаса басқа үшін жаңа учаске беруін қарастырамыз. Одан кейін мынау жағы амбулатория ескірген жерді біз айттым жаңағы облыстық мекемеге ұсынып қойдық ремонтқа бердіңдер деп осы қараша айында облыстық бюджет бекітіледі мүмкін соған еніп кететін шығар деп бар күшімізді салып отырмыз ремонтына. Одан кейін қайнар ауылында жаңағы стадионның арт жағындағы спорт зал бар еді кейін апарып көрсеткенсіздер 10 миллион теңге екен құны. Қазір кешегі нақтылауда осында отырған депутаттар бәрі қолдау беріп 2 миллион тауып бердік те мемлекеттік сатып алу өте берсін.
Қазір мемлекеттік сатып алу деген жағы 5-6 адам таласып, ол халықтың проблемасы қалат жайында. Сол бір-бірінен көрінбей, бір-бірін сотқа беру, сонымен өте ұзаққа созылады. Сондықтан біз мынаны сатып алу басталы берсін деп қойдық, қазір жүріп жатыр. Сол біткеннен кейін келесі нақтылауда осын қалған қаржысын қойып, жаңа стадионның артындағысын. Мен өткенде үш сұрақ сізге өтініш қылдым. Біріншісі 24-25 жылға қалды дедіңіз жобаға. Мынау 30-40 үйге немен асфальт, газ, су бар. Оған да рахмет. Сізге сау. Екінші мәселе осы свет тұғын. Свет сіз келуге қонатын болды қазір. Сіз келуге 3-4 күн қалғанда электриктер қозғалып қалады. Сәл жалғап қалады 3-4 үй. Енді ол әлі да қанша жалғанып біткен жоқ. Енді аяқтайтын шығар ендігі келгенімізді. Жиі келіп тұрамын онда. Жиі келіп өтінемін. Үшінші, мына балалар ойын ойнайтын жері. Оны жаңа уже жобаға кіріп, аудандық бюджетке кіріп, бәрі енді құрылады деген әлі осы оға дейін қол жоқ. ЖКГ-да жатыр, ақша бөлінген. Сонан кейін ол әлі істелген жоқ. ЖКГ неге тендерге шығару керек? Тендерге ешкім алмайды. Сонда қалай болды? Арман, қандай бұл? Қай жердегіні айтып отырсыз? Ойналған жоқ. Біздің ұялжар елді мекенінде кішкентай балалар ойнайтын. Алаң Ержан. Көп емес, 5-6 миллион. Қаржысы қаралған ба бұның? Қаржысы қаралған. Неге сатып алуды өткізбейсіңдер? Сатып алу өтіп отыр. Обжалование тұр қазір. Сатып алу өткен. Қашан бітеді енді ол? Бітетін түрі бар ма? Өту керек, арыз жазылған соң обжалование тұр. Енді негізгі мәселе қазір мына бала шаға өскеннен кейін көзімізге қатты түсіп жатыр. Біз сеніп едік мына ЖКГ-ға, сонан кейін сіздің алдыңыздағы әкімдерге. Мынау осы Төле би көшесі, мына көше. Сол көше Төле би көшесі 10 сағаттан бастап ары қарап жолдың екі жағы бұрын кең болатын. Сол екі жағында кең жерді экскаватормен алып, асфальттың жанына тастап, сөйтіп ана жер арық болып қалды асфальттың екі жағы. Енді балалар кешке ары қарап сонда бір 40-50 бала қайтады мектептен кешке таман. Асфальттың үстімен қайтады. Е, тротуар жоқ ары қарап. Е, свет жоқ. Түнде бір екі жеті сай болып шоңқырып отыр. Түсіндім, түсіндім. Мен соған оның да проектісі қаралып жүргізді ақша бөлініп жатыр. Әлі істелмейді. Сонда қалай болды? Жүргізді істей ма, әкім істей ма? Так. Сметасы бар ма бұның? Істеліп қойған. Қазір тыңдайық. Жоқ, оның ақшасы қаралған жоқ. Жәндегі ойын алаңшасына ғана ақша қаралған. Жаңа сіз айтып отқан тротуар. Ойын алаңшасына қанша қаралған? Ойын алаңшасына 19.600.000. Өз проектінің өзі сондай ма? Проектінің өзі сондай. Так, мынаған да сметасы бар ма тротуардың? Сметасы жоқ. Бұл жерде облыстық маңызы бар жол жолаушылар көлігі басқармасы арқылы істелген жолды қайта жөндеген соң барысында жаңағы сай болып қалды деп отқан сол обочинаны істеген кезде жолда. Тротуар мен светін құрғызуға бізге? Жоқ, оның жобасы жоқ. Онда сметасын әзірле жарықтандыру мен тротуарын. Түсінікті. Жоспарға қос. Балаларымыз қыс келгенше сағат 7-те шығады, қараңғы болады. Асфальттың үстінен адам өлгенде барып істейміз бе деген ой ғой енді. Сіздің мына істеген істеріңізге үлкен рахмет. Енді астынан оқтан айта берсін, мынау бір айтқыш берек екен дейсіз ғой. Одан кейінгі жаңа ауылымызға мектеп өзім өткенде барып көрдім, яғни алдыңғы үкіметтің ғимараты болған контурасы. Сол мектептің құрылысына тездетіп неғып берсең балдарымызға. Жаңа 200 орындық, 300 орындық, жаңа проект сметесі бар, жаңа 200 орындыққа. Оны 300 орындық қыламыз деп өткенде өзім неғып кеттім ол. Сол құрылысты енді 23-ті басталады ма, басталмай ма, соны халық бейіндан қалды, бейіндан кейін тағы қалып қашан салынады мектепті. Енді көбінесе мына әйел бала шаға көп келеді, ойбай. Бармайсыздар, айтпайсыздар, ауылға қашан мектеп салынады. Ана балдардың ана мектеп, мына жерде мұғалімдерді отыр, ана отыратын жер жоқ енді. Нұрбек айналайын барып көрсең, ана жердегі мұғалімдерге жаның ашиды, ана жерде қайтып сабақ беріп асың деп. Сабақ беріп болғасын әйтеуір жаңағы өзінің мұғалімдері отыратын бір отыр, бір 5 минут не алатын жері болу керек қой. Коридорда жүреді ғой сорлар. Түсінікті. Штифтер деген нәрсе жоқ ғой. Завучтың директорының әйтеуір құрттай ғана кабинетте оны шығарып барып свет жаппасаң көрінбейді біздер тауып алмаймыз свет жаппасаң.
Sonra son mektepten kurulsun. Bizde kuruluş bölüm var mı Murat? Bu kişiler kaya oldu aytıp otur? İntimak etti mekanı. Ha, mınan, bunu yengiz. Mına intimak etti mekanı. İntimak da aytıp otur mu? Ya biz keşege çaylı ortağa yengizemiz etik o. Kudak kalmasa. Yendi odan bölük biz osu intimak bin. Yelşir Bekbatır degen Törtkül'deki ağılımız var. Sol jerde de tura osunday budan da sin aşırlaw olardık. Sol eki mektepti 300 orındık kılıp engizip atırmız sol jerge. Bu jerde endi jer kölemi o jerde keng bolu kerek eken. Bizde jer jetet ıntımakta. Jer jetet o jer bölüm. Biz osunu ısınıp atırmız. Ol jerde endi 2-3 türlü sport zal bolat. Biz sıyaqtı nau sıyaqtı bir aq emes. Ütken ol jaylı mektep. Qaladağı sıyaqtı 2-3 sport zalı bolat. 2-3 jağa aktsaldarı vokalni bilidni bar basqası bar. Соған біз енгізуге қазір жұмыс жасап отырмыз. Кеше облысқа барды. Иә, бердік қой, құжаттарын тапсырдыңыз ғой. Иә. Вот мына Астанаға жібердік құжатты. 6 мектепті, бірін 4-төбе, екеуін қосып енгіз. Құдай қаласа ол тез еніп кетуі мүмкін, бұл 300 орындық қой. Самұрық қазынадан салат, өздері келет. Біз енді жерін, инфраструктурасын береміз болды. Өздері салып, өздері қадағалап заманауи осы ауылдың алдын мектеп болайын деп тұр ол. Рахмет айналаңыз, айтқан келе берсін. Кейін ауылымызға бір жаңағы балдар ойнайтын бір алаң болса, соған да бір не қылсаңыздар. Бақ, рахмет айтан айын, өркен өзі. Қазір мына бізде бір мәселе бар еді. Мына Талатранс жаңа жер телімдегі біздің мына Жамбыл ауылының жайылымынан 10 гектар. Соның мәселесі шешілсе деп отырмыз ауыл тұрғындарына. Sizin meseleniz kandı, jaylımğa qaytaru dep atsız ba? Bile, ne istew kerek? Jer, jer, jer meselesi. Jer qaytarılu. Sol bizim territoriyaga kirip ketken da, jaa, nesine? Dala Transın. Aa, biz onda bunu zerdeleyik. Jazıp alamız kazır. Rahmet. Salametsizler me, men Tespe ağılınan kelip turmun. Jaŋa quruluş aymağında, jer, köşemiz lay, toprak, maylı toprak. Balalarımız mektepke bara almaydı. Şaŋ bir de üstleri. Odan kiyin jambur jasa lay boladı ol. Köşemiz, odan kiyin üyimizde ağız suğumuz jok. Svetimiz jok. Gaz kubırın aytpayaq koyayın. Sol meselelerin barın karasanızlar deyin. Odan kiyin aulumuzda internet set jok. Kazirgi taŋda mektepte balalar men ata-analarga internetke kiretin saytlar bar. Olarga ata-analarımız kire almay otur. Sol meselelerin barın karap ötseniz. Rahmet. Бәрі жоқ, бірақ газ болайын деп отыр енді сіздерде. Дүйсенбіден бастап, ар жағы ма жаңа жағы? Иә. Одан жұмыс жасаймыз оған. Сосын теспелі жаңа тұрғындарды сұрап отырмын, қанша адам құжатын өткізді деп. Газ міне келіп тұр, енді 3 адам қазір теспеден да құжатын өткізіпті да. Енді бар газды ертерек қосып алыңыздар, құжаттарыңыздың барлығын туырлап, ауыл әкіміне бірлесіп. Иә. Қылас Темірден қазір 20-30 адамның құжаты дайын. Олардың бәріне ертең газ беріледі. Бір сұрақ қалды ау деймін. Тыңдап жүрмін. Саламатсыздар. Жаңа ынтымақ ауылынан боламын. Маған Сейітбек көкем сөйлеп кетті ғой. Мен соны шама кішкене толықтырып кетейінші. Мына бірінші жаңа электрожарық жүйесі. Мына ордабасы ма? Электр несі? Оңтүстік жарығы. Көңіліміз мүлдем толмайды, мүлдем толмайды. То көшенің ана басында жүрмін дейді, артына іздеп барсаң мына басындамын дейді, ұстатпайды. Одан кейін мына ынтымақ көшесіне полный жаңа столбалар қойылған бізде. Сымдарыңды дайындаңдар деп, сымды да дайындап қойғанбыз. Келеді, столбаларын қисық дейді, 2-3 жаңа үй жиналып, кран алып келіңдер дейді бізге айтатындар. Біз ананың төбесіне шыға алмаймыз, қисық. Құлайын деп тұр, бар сылтаулар сол. Сөйтеді айланып жүріп сол столбаны. Жоқ, ау мен таппай қаласың оны. Звандасаң біз Тоқболатқа кетіп қалдық, біз бірлікке кетіп қалдық. Уже адамды шаршап бітірді бұлар. Ала жаздай сол өтірік болмасын да мектептің алдындағы столбын ғана ауыстырған шығар. Мен бүгін жаңа айттым, осы нәрсе жиналыс болады деген екен. Асеке, маған қапа болмаңыз, мен барам десем, бара бер, маған десең президентке бар дейді. Не әңгіме ол? Ана, сондай әңгіме айтты маған сол кісі, мына Асыл хан деген кісі. Президентке бар дейді маған. Или ауыстырыңыздар, или осы мәселені көтеріңіздер. Одан кейін әр бір үйден, мысалы, ана үйдің столбысын ауыстырып кетті ма, бар екен арасында бір екеу. Сол үйден әбетке ақша алады екен бұлар. 2000 теңге, 2500 теңге әбетке ақша алады екен.
Bular ne asar istep jürüm ma, jok Kudayga jumıs istep atır ma bular men tüşünbedim. Ne sebepti karapayım halık oğan akşa beru kerek austurup bergen üçin? Ökümetten aylık alıp atır go olar? Jok menki dürüs emes pa? Ökümetten emes, tariptan alıp atır go. Ya, kimden alsa da olar aylıkla jumıs istep atır, dürüs pa? Karapayım halıkta ne üçin üytedi olar? Jemkorluk bo? Üyge kosıp beruge, her üyge kosıp beruge, ol halıktın mindetine giret de. Biz kazımda şuvar suyu kostırtıp atırmız. O jürde de osunda ayakay köp boğan ikin, adamların köp etip, Şümkentten aldırtıp, son jumıs istep atırmız. Sonunda her üyge 4000 tengeden, yani çötçügü var onun içinde, materialı var. Sonunda ayıp keliştirip, 9000 et aldım ikin, 4000 tenge. Sol siyaqta mümkün işken neler varsa, ben tüsündüm bunu. Jarık boyunca ben kayıp keleyin başısını alıp, avdandık başısını alıp. Olu özümüz alıp oturup, sekiz... set, janağı, areşik deyma, zarjim deyma, bärin özümüz alıp oturup. Odan kiyin janına mektep meselesi dedi, kokem aytıp ötü, odan kiyin sadik bizde jabılıp kaldı. Sadik sol mektepten işinde yedi, jabılıp kaldı, mına bir ekayıp oldu. Kança bala, bala bakşasız kaldı, kança janağı jumuşçular jumuş oranından ayrılıp kaldı, misalı. Özünüz biles bir sadikte kança adam jumuş istiydi. Мектепке дейінгі орталық болған ғой да? Иә, иә. Қалай? Бала сыймай атқаннан кейін жаңағыдай, иә, жабылып қалды. А, сыймай қалды ма? Садик қанша бала керек бұл жерге? Жақсы. Біз мүмкін садик жағын қарастырайық. Құламыз оны. Жақсы. Одан кейін тағы бір мәселе, бір ненің несі бойынша кеп отыр едім. Ол қызымыз қазір ауруханада денсаулық шамалы сыр беріп қалды. Назгүл Сәденова, Назгүлдің өтініші бойынша. Мына әкім мырза білу керек осы жердің әкімі. Балаларға ойын алаңына не тастағанмын деді. Жер жоқ дегеннен кейін, жа есігін алдынан беріпті, иә, 5 соттық па? Сол Хабарсыз кетті деді, үн-түнсіз сол мәселе не болып жатыр дейді. Соны шамалы не ғып жіберсеңіздер. Айтып берсін. Өзінің жағдайының жерін, үйдің жерін, бес соқ жерін берем деген, сол сөйтіп жатып айтып, там жасқа негізге. Жақсы. Онда тағы да қайтып келеміз сіздерге жарық мәселесі бойынша. Сосын осы ұсынысымен тағы да хабар алып тұрамыз. Бірқатар ұсыныс тілектерден соң аудан әкімі жеке қабылдау өткізіп, алдағы уақытта тиісті жұмыстар атқарылатынын жеткізді. Бірқанат Жарылқап, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Құрметті көрермендер, Түркістан облысынан келіп түскен жаңалықтарды Легосымен тәмам. Жаңалықтарымызды толықтай Айғақ телеарнасының YouTube каналынан көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.